Өзге отандық жұлдыздар бір-бірмен емес желедегі жалған ақпаратпен күресі бәлек. Айтуларынша, өздері жайлы түрлі қисынсыз қауесет кейде төбелерінен жай түсіреді. Нұржан Керменбаев алаяқ. Әншіге мұндай айдарды кезекті концертті ұйымдастырушылар таққан көрінеді. Өнерпаз кезінде арай тобымен біргіп кеш өткіземін деп басы бәлеге қалған. Осын, қателеспесем, бір 5 жылдан астам уақыт бұрын бір бала, кішігірім психбольницадан өзің қағазы бар екен, кәдімгідей сол ауруханадан шыққан және де би дейді. Нұржан мен арай тобы аферист деп шықты. Концертіне маған мен ұйымдастырдым және де олар маған 100 мың теңге беру керек еді. Сол 100 мың теңгелерін бермей кетті, концертіме ұйымдастырып бердім деп. Нұржанды айыптаған жігіт бұл шарада тек волонтер болған. Кештің ұйымдастыруына жәрдемдескен ол Керменбаевтың атын жамылып пайдаға кенелмек болса керек. Ал Гүлнар Жоланова қазақ аруы атанғаннан кейін тыныштығым бұзылды деп отыр. Қазақ аруында менің әкем жюриде отырған деп айтқан. Мен бір рет Кореяға барғанмын, осыдан 3 жыл бұрын, чекапқа, денсаулығым тексертуге. Сол кездегі мен бір жаңа клиникада отырған суретімді алып, ота жасатқан деп, бұл жалған ақпарат. Жандос Айбасов өзі туралы жалған сөздің көптігінен шаршаған. Актер шығармашылығын ғана емес, жеке өмірінде талқылайтындардың пікірлерімен келіспейді. Өте көп, оның бәрін талқылай берсек, қазір бір күннің өзі жетпейді. Мен ойымша түзу жүрсең енді бәрі жаңа өсек айтатындай, сен туралы әңгіме талқылайтындай, ондай бір қатты бір жан емеспін енді. Жандостың айтуынша, ел алдында жүрген адамдарға шынайылық жетіспейді. Аяғыңды аңдап бассаң, артыңнан өсек ермейді дейді Сера.